оңтүстік Қазақстан облысында да тағы бір шулы оқиғаға нүкте қойылды. Валюта айырбастау бекетінің қожайынын атып өлтіріп, оның 8 миллион теңгеден астам ақшасын тонап кеткен қылмыстық топтың әрекетін алқабилер соты қарап, бүгін судья үкім оқыды. Қарақшылық шабуылды жасаған екі күдікті 20 жылға бас бостандықтарынан айырылды, тағы бір айыпталушы 19 жылға қамалды. Сотталған үшеудің жеке мүліктері қоса тәркіленетін болды. Моральдық шығын ретінде талапкердің пайдасына арғайсынан 1 миллион теңгеден өндіріп алдық, және материалдық шығын 2 миллион 688 мыңды өндіріп алдық. Енді оны сотталушыға 2 ай мерзім өз еркімен ақшаны төлеуге мерзім берілген. Егер олар 2 айдың ішінде төлемейтін болса, олардан бұл ақша мәжбүрлеп алдырылады. Сотталушылардың біреуі жазасын ерекше режимдегі колонияда өтейтін болды. Өйткені бұған дейінде бұзақылық әрекет жасаған оның шартты мерзімі аяқталмапты. Ал қалған екеуі қатаң режимдегі колонияға қамалды. Еске сала кетейік, биылғы маусым айында Сарыағаш ауданында қарақшы топ 45 мың долларды айырбастаймыз деп жәбірленушіні айдалаға алдап шақырған. Сөйтіп сол жерде валюта айырбастау бекетінің қожайынын атып өлтіріп, оның сөмкесіндегі 8 миллион теңгеден астам ақшасын тонап кеткен еді.